Алматы облысында соңғы 2 жылда 2 полицей өз-өзіне қол жұмсаған. Жұмыс уақытында суицид жасаған тәртіп сақшылары Ле және Алагөл ауданда жұмыс істеген. Осындай қайғылы жағдайларға жол бермеу мақсатында Алматы облыстық ішкі істер департаментінде психоэмоциялық жеңілдету бөлмесі ашылды. Енді кез келген тәртіп сақшысы қалаған уақытында бұл жерге келіп, тынығып, ми шаршауынан арылады. Олар үшін психологтар жұмыс істейді, тіпті бұл жерде полицейлерге уақыт шектелмеген. Жалпы осындай табиғаттың әдемі дауысы мен сырылдап аққан судан жақсы үйлесім тапқан бөлмелер батыс елдерінде бұрыннан бар екен. Қоғамда небір жағдайлар болады, көтерілістер, соған шығамыз. Сол кезде стресті болған сәттер болды. Жинаған стресті жеңілдетуге арналған бүгінгі психоэмоционалдық өлімнің ашылуына, релаксация бөлімі ашылуына мен өте қуаныштымын.